Армыстар, құрметті телекөрермендер, эфирде 13-ші регион бағдарламасы, студияда мен Нұргүл Жолымбетова. Әдетте де өздеріңізге Шымкент қаласында өткен тәулікте орналған оқыс оқиғалар жайында баяндайтын боламыз. Ал сізге жариялауға лайық бейнематериал болса, экранда көрсетілген номерге WhatsApp арқылы жіберулеріңізге болады. Құмар ойынның жолына түскен азамат бір адамды пышақтап тастады. Оқиға 23 қаңтар күні Алматы тас жол бойындағы ойынханалардың бірінде түнгі уақытта орын алған. Бізге жеткен ақпарат бойынша ер азамат ойын аппарат арқылы 17 000 теңге ұтып алған. Мұнан соң аппаратта ақша жоқ екендігін біліп, бірер күннен соң алуға болатынын білген. Алайда күнделікті ойынханаға келген азамат ақшасына қол жеткізе алмаған. Үшінші күні 38-ші аппарат қызметкерін жолықтырған. Ол да ақшаның жоқ екендігін айтқан. Сол себепті екі азамат арасында жанжал шығып, қызметкерді бетінен пышақпен тіліп тастаған. Бұл әрекетін ер азамат жасырмады, оқиғаның қалай болғанын баяндап берді. Жәбірленуші жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілген. Дер кезінде дәрігерлер зардап шеккен азаматтың жарақатын тігіп, амбулаториялық ем қабылдауға жіберген. Ал күдікті ретінде танылған ер азаматы полиция қызметкерлері бөлімшеге алып кетті. Қазір таңда анықтау жұмыстары жүргізілуде. Айта кету керек, болжам бойынша күдікті деп танылған азамат 66-та 98 әскери бөлімінің ефрейтері. Тағы бір өрт оқиғасы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев көшесінің тұрғындарын әбігерге салды. Номері 8-ші үйдің жертөлесінен өрт шыққан. Нәтижесінде электр жарығының есептеуіш құралдар жанып кеткен. Бірден оқиға орнына тиісті мамандар келіп, барлық тұрғындар сыртқа шығарылған. Қанша адам, скорый деген сияқты. Яқын бар жүгіріп. Пожарный. Бірінші этаждан кетті. Трансформатор жарылды. Светтің бәрін қосқан. Қазіргі таңда өрттің шығу салдары анықталу үстінде. Болжам бойынша электр сымдарының тұйықталуынан өрт шығып, барлық есептеуіш құралдар жанып кетсе керек. Тағы бір келеңсіз жағдай Созақ ауданы Қарағұр елді мекенінде орын алған. Бұл жолы жекеменшік сектордағы жылжымалы вагонның ішіндегі 5 литрлік баллон жарылған. Салдарынан екі адам күйікпен ауруханаға түскен. Оқиға орнына өрт сөндірушілердің көмегі қажет болмады. Сондай ақ Шымкент қаласы Қазанғап көшесінде кәріз жүйесінен өрт шыққан. Жылу жүргізілген құдықта қоқыстар жанған. Мұны жүрге әрекет жасаған мамандар ер адамның мәйітін тапқан. Оның жеке басына қатысты ақпараттар қазіргі таңда анықталу үстінде. Өрттің шығу себебі шылым тарту барысында қауіпсіздік шарасы сақталмаған деп болжануда. Оқиға орнында екі техника, 8 адам жұмыс жасады. Бүгінгі айтпағымыз осы болды. Егер де сіз күтпеген оқиғаның куәсі болсаңыз, немесе сізге тілшілердің көмегі қажет болса, онда 56-16-32 номеріне хабарласуларыңызға болады. Ал егер өздеріңізде түсірілген бейнематериалдар бар болса, экранда көрсетілген байланыс номеріне WhatsApp арқылы жібере аласыздар. Естеріңізге сала кетейік, біздің түсірілім топ бір тәулік бойы кезекшілікте. Сіздермен бірге болған мен Нұргүл Жолымбетова, амандықта жолыққанша.